Тәуелсіз Қазақтың көк туының желбіреп, елдік таңбасының таңбаланғанына да биыл 20 жыл толды. Бүгін мемлекеттік рәміздерді ұлықтау күні. Бұл күн тәуелсіз ел тарихында мәңгі сақталады. Себебі мемлекеттің мызғымас түп қазығы қастерлі рәміздер. Егеменді елдің әрбір азаматы оларды құрметтеуге және мақтаныш етуге тиісті. Оларды пайдалану тәртібі конституциялық мемлекеттік рәміздер туралы заңда көрсетілген. Шегендәулі шегарасы бар кез келген мемлекеттің елдігін білдіретін туы мен ел таңбасы, ұран әні мен ата заңының болуы шарт. Қазақтың нышандары мәні мен сәні жағынан жоғары бағаланады. Көк байрағымыз қыран мінезді халқымыздың санасының сәулесін, шексіз аспандай пейілінің кеңдігін көрсетеді. Ал қастерлі ел таңбамыз қанатты пырақтай қалықтаған Қазақтың болмыс бітімін, тұрмыс тіршілігін, салт-дәстүрін түгел бейнелейді. Егеменді қалып жатқан кезде мен шешіп жүрдім ғой. Біріншіден ол елді сағыну, отанды сағыну, оның қадір қасиетін білгенде жат жерде жүргенде біледі екенсің да. Бір жағынан екінші өзі қазақ деген намысың бар. Сол намыстан шыққан бұл нәрсе. Мемлекеттік рәміздер заңмен қорғалады, оны қорлағандар жазаланады. Жуырда оңды өзгертулермен толықтырылған мемлекеттік рәміздер туралы заң мәжілістің мақұлдауынан өтіп сенаттың қарауына жіберілді. Дайындаған кезде, оны пайдаланған кезде олшылықтар болмау үшін соны қатаң түрде қарадық. Бірақ менің өзім ойымша, бұл енді мынау мемлекеттік рәміздер, ол мына тәуелсіздігіміздің ажырамас бір белгісі ғой. Сондықтан біз бұл жерде тек қана сол қылмыстық, я болмаса әкімшілік кодекске сүйенбей-ақ, біздің қазақстандықтар соны өздері сыйлап, өздері құрметтеу дұрыс деп ойлаймын. Қазақтың ел таңбасын жасауға байқау жарияланғанда 245 жоба ұсынылыпты. Ішінен оза шыққаны Жандарбек Мәлібеков пен Шотаман Уәлихановтың туындысы болды. Ал байрақтар бәсекесінде Шәкен Ниязбековтің дүниесі өтті. Сол кезде комиссия құрамында болған Ербол Шаймерден әр үміткердің жүзінен отан сүйгіштік нұр төгіліп тұрды дейді. Жақында мемлекеттік рәміздер туралы көптеген кітаптардың авторы тағы бір дүние жасақтап, Ресейде өткен байқауда бас жүлдені жеңіп алды. 130-ден астам жұмыс түскен екен, бұл үш тілде шыққан кітап, бірнеше бөлімнен тұрады, үш төрт бөлімнен. Бұл енді оған жақсы көркемделді. Мына менің жеке архивімдегі суреттерден басқа осы Қазақстандағы белгілі, аса белгілі кәдімгі суретшілердің, фотосуретшілердің еңбектері әргіздердегі пайдаланды. Соның нәтижесінде жақсы еңбек болып шықты. Осы еңбек арқылы Қазақтың көк байрағы мен ел таңбасы тағы бір жұртқа танылатын болды. Құнды кітап 10 мемлекеттің кітапханаларына таратылып беріледі. 20 жылды еңсерген елдігіміздің нышандары тұғырлы болғай әрдайым. Мөлдір Нұрман, Дидар Елеу, Қазақстан ұлттық арнасы.